Балалар біздің болашағымыз, әр отбасының көз қуанышы болса, еліміздің ертеңі. Бірінші маусым балаларды қорғау күніне орай аудандық білім беру бөлімі мен КПО BB компаниясы және басқа да компаниялар бірлесе отыра мерекелік шара өткізген болатын. Балалар бүгінгі үлкен шараға дейін өздерінің суреттерін, эсселерін тапсырып, жұмыстарын көрсеткен еді. Бүгінгі шара балаларға жолда жүру ережелерін үйретіп, жол қауіпсіздігін сақтаумен ғана ерекшеленбей, көңіл көтеріп, алаңсыз ойнауға да мүмкіндік туғызып отыр. Бүгін аудандық білім беру бөлімі және КПО-ның бірігуімен балаларды қорғау күніне арналған үлкен мереке өтуде. Бұл мерекені негізгі ұйымдастырушы КПО BB компаниясы осы аудандық білім беру бөліміне өздерінің ұсынысын тастап және басқа да біріккен компаниялармен бірлесіп 500 баланы қамтыған үлкен мереке ұйымдастыруда. Бұл мерекеге негізінен 11 мектеп, бұл қала мектептері және Ақсай қаласына жақын орналасқан Бөрлі, Пугачев мектептерінің балалары қатысып отыр. Әр мектептен бұл шараға қамтылған балалар шара алдында өздерінің еңбектерін сіңірді деп айтуға болады. Яғни балалар 4 номинация бойынша өз жұмыстарын тапсырды. Бұл монолог жазды оқушылар, бірінші, бесінші сынып оқушылары қамтылып отыр. Монолог жазды, эссе жазды, өз суреттерін тапсырды, арнайы берілген тақырыптарға және авторлық өлеңдерін берді. Осылардың ішінен КПО BV компаниясымен бірлескен жаңа әділқазылар ұйымы осы жұмыстардың үздіктерін таңдап, бүгінгі қорытынды шарада бұл оқушыларға сыйлықтар табысталады. Сонымен қатар әр мектептен ең үздік оқушы деген номинация биыл қосылып отыр. Бұл номинация бойынша да оқушылар өз сыйлықтарын алатын болады. Бұл шара жалпы бізде дәстүрге айналды деп айтуға болады. Осында ауқымды көлемде екінші жыл қатарынан ұйымдастырып отыр. Үздік жұмыстар бүгін шарада осы көрме ретінде қойылып отыр. Және бұл жұмыстардың негізгі мақсаты балаларды қауіпсіз өмірге, қауіпсіз жол ережесіне баулу. Ең басты мақсаты бұл балалардың жазғы демалысын қауіпсіз және көңілді ұйымдастыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бүгінгі шараға әр мектептің оқуда озат, өнерлі балғындарымен қатар мүмкіндігі шектеулі балалар, сонымен қатар әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасы балалары қамтылып отыр. Орал қаласынан келген өнерпаздар түрлі ертегілер мен әртүрлі образдарды сомдап, балғындардың көңілін көтеріп, мерекенің көңілді өтуіне өз үлестерін қосты. Кішкентай балғындарда мереке қарсаңында осындай ауқымды шараның өткеніне қуанышты екендерін жеткізіп отыр. Бүгінгі шарада мен балалық шақ бақытты деген атты тақырыпқа эссе жаздым. Бүгінгі шара балаларға арналған күнде КПО-ның артында жасалып жатқан концерт өте жақсы көңілді өтіп жатыр. Менің ойымша барлық балалардың көңілінен шығып, балаларды барлығынан өздерінше қуантып, барлығын жақсы өткізіп жатыр. Мен эссе жаздым, балалыққа қосар үлес деген. Сонда осы шара өте жақсы өтіп жатыр. Маған өте ұнады. Ол шара маған өте қатты ұнады. Мен өз сыныбыммен бірге келдім. Бұл күні шараға қатысып отырған балғындардың әр жанр бойынша жұмыстары сараланып, үздіктері марапатталып, арнайы сыйлықтарға ие болған еді. Осындай шараның басқасында жүрген кәсіпкерлер бұндай ауқымды кештерде бірлесе өткізу барлығымыз үшін тиімді деп отыр. Мы как Автомаг проводим это мероприятие совместно с КПО и другими компаниями. Біз Автомаг дүкені басқа компаниялармен бірлесе бұл шараны қалай өткізіп отырмыз деген сауал ойға келеді. Бұған дейін біз өз алдымызға бөлек шағын мерекелік шараларды ұйымдастырып жүрдік. Әрине, барлық компаниялар бірлесе өткізудің жөні бөлек. Оның ауқымы да үлкен. Біз аудандық білім беру бөліміне хабарласып, балғындар жинап, жыл сайын үлкен шараны ұйымдастыруды қолға алдық. Өтіп жатырған шара өте ауқымды, көңілді әрі жүйелі өткізуде деуге толық негіз бар. Балаларға көтеріңкі көңіл күй тілеймін, ал олардың болашағының жарқын болуы біздің жауапкершілігімізге тікелей байланысты болмақ. Алдағы күндерде де осындай шаралар аудан көлемінде көбірек бола берсін. Лайым балаларымыздың болашағы жарқын, әр күндері көңілді болғай. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ телеарнасы.